Құрбан сөзі араб тілінде жақындау деген мағынаны білдіреді, яғни жасаған сауап істер арқылы жүректі тазартып, Аллаға жақындай түсу. Ал айт, мереке, мейрам, қуаныш деген сөз құрбан айт күндері мұсылманның атқаратын ең жақсы ісі құрбандық шалу. Осы арқылы пенде Алла тағалаға жақын болады, күнәлары кешіріледі. Алла тағала қасиетті Құран кәрімде Раббың үшін намаз оқы және құрбан шал деп бұйырған. Ханафи мәзхабы бойынша құрбан шалу бай, азат, балиғат жасына толған, ақылды, жолаушы болмаған мұсылманға уәжіп. Бұл жерде бай деп құрбан айт күні өзінің және отбасының негізгі қажеттілігінен артық мал дүниесі зекет нисабына жеткен. 85 грамм алтыны, 40 қойы, 30 қара малы немесе 5 түйесі бар адамға айтылады. Нисап мөлшерінде артық қаражаты болмаса да, кедей мұсылман кісінің құрбан шалуына болады. Құрбан айт күні ертерек тұрып, ғұсыл алып, таза киім киіп, хош иісті әтір сеуіп, көшеде жолыққан адамға ашық жүзбен қарау. Құрбандық етімен ауыз ашу үшін намаздан алдын ештеңе жемей, намазға бара жатқанда тәкбір айту. Хазіреті Мұхаммед пайғамбардың сүннеті. Айт намазынан кейін шамасы келетін мұсылмандар Алланың разылығы үшін құрбандық шалады. Оның етін тұрмысы төмен отбасыларға таратады, садақа береді. Қой немесе ешкіні тек бір адам құрбан ретінде шала алады. Ал сиыр немесе түйені, яғни ірі қараны бір кісінің жалғыз өзі үшін шалуына болады. Сондай-ақ 7 кісіге арнап ортақ шалуына болады. Құрбанды ортақтасып шалған уақытта әрбір адам құрбан шалу ниетімен ортақтасуы керек. Бір кісі құрбан үшін, ал екінші бір кісі тек қана етін алу ниетімен ортақтасса, шалынған мал барлық ортақтар үшін құрбан болып есептелмейді. Құрбандыққа жылқы шалуға болмайды. Қой, ешкі, сиыр және түйе малдарын ғана құрбандыққа шалуға болады. Құрбан ретінде шалынатын қой және ешкі кем дегенде 1 жасар, сиыр 2 жасар, түйе 5 жасар болуы керек. 6-7 айлық тоқты 1 жасар қой сияқты семіз, етті болса құрбандыққа шалуға жарайды. Қой мен ешкінің еркегін, сиырдың ұрғашысын шалу абзал. Құрбандыққа 1 немесе 2 көзі соқыр мал, құрбан шалу орнына өз бетінше жетуіне шамасы жетпейтін ақсақ мал жарамайды. Сонымен қатар тісінің көбі жоқ, мүйіздерінің бірі сынған мал құрбандыққа шалынбайды. Тым әлсіз мал мен құйрығының жартысынан көбі жоқ және құлағы жоқ мал сойылмайды. Лас нәрсемен тамақтанып жүрген мал да құрбандыққа жарамсыз. Құрбандық шалудың белгілі уақыты бар. Құрбандықты одан алдын немесе кейін шалуға болмайды. Уақытынан бұрын шалған құрбандық өз отбасы үшін сойылған мал іспетті. Ол құрбандық болып есептелмейді. Ал уақытынан кейін шалса, оның етін садақа ету уәжіп болады, одан өзі жемейді. Құрбан шалудың уақыты құрбан айттың 1-ші күні айт намазынан кейін басталып, айттың 3-ші күні күн батқанға дейін жалғасады. Құрбан ретінде шалынатын мал құбылаға қарата жатқызылып, дұға ретінде мына аят оқылған абзал. Инна салати уа нусуки уа махия уа мәмәти лилахи раббил заламина лә шәрика ләх мағынасы. Менің намазымда басқа ғибадаттарым, өмірім де, өлімім де бүкіл әлемдердің Раббысы бір Аллаға арналады. Оның еш серігі жоқ. Одан кейін Аллаху әкбар, Аллаху әкбар, лә илаха илаллаху, валлаху әкбар, Аллаху әкбар, уа лиллахил хамд деп тәкбір айтып, бисмиллахи, Аллаху әкбар деп бауыздалады. Тек қана құрбанның иесінің ғана бисмиллахи, Аллаху әкбар деуі жеткілікті емес. Құрбанды бауыздаған адам да бисмиллахи, Аллаху әкбар деу керек. Әдейі ұмытпастан бисмиллах деп айтпаса, құрбанның етін жеуге болмайды. Өйткені Алланың аты айтылып, бауыздалмаған малдың етін жеу харам. Құрбанның иесі құрбанды бауыздайын деп жатқан қасаптың қолының үстіне қолын қойып, бірге бауыздаса, екеуі де бисмиллах деп айтуы керек. Сойылатын мал құрбан ниетімен бауыздалуы шарт. Малдың жаны шыққаннан кейін барып қана терісі сыпырылады. Жаны шықпай жатып басын кесіп алып тастау немесе терісін сыпыру мәкрух. Құрбан айтқа 1 күн қалғанда ораза ұстаудың маңызы зор. Яғни Зүлхиджа айының 9-шы жұлдызында болатын арапа күні ауыз бекітуге болады. Ал айт күндері ораза ұстауға шариғатымыз рұқсат етпейді. Алла тағала барша мұсылман қауымының бұл күндері шалған құрбандықтарын қабылдыққа жазып, атқарған әрбір ізгі амал әрекеттеріне сауаптан жазғай. Құрбан айт құтты болсын.